сәлеметсіздер ме менің сүйікті қымбатты су құйғыштарым. Бұл 26 жылдың шілде айына арналған жұлдыз жорамалдарыңыз. Сонымен шілде айында бізді не күтіп тұр? Ең алдымен 23 шілдеге дейін Меркурий сіздің жұмыс, денсаулық және күнделікті өмірге жауап беретін 6-шы үйіңізде ретроградты қозғалыста болады. Меркурий ретроградты болған кезде бұрыннан шешілмей жүрген мәселелердің аяқтайтын кезеңі келеді. Осы 3 апта ішінде 23 шілдеге дейін ұзақ уақыт бойы созылып келген сұрақтарды шешуге мүмкіндік туады. Бұл жұмысқа қатысты болуы мүмкін. Мысалы, бұрынғы жұмысыңызға қайта ораласыз, немесе декреттік демалыстан кейін қайта жұмысқа шығасыз. Ал кейбіріңіз керісінше осы кезеңде демалыс алып жұмыс істемейтін боласыз. Бұрынғы клиенттеріңіз қайта келуі мүмкін, немесе бұрын бірге жұмыс істеген әріптеспен кездесетін боласыз. Күнделікті тұрмысқа қатысты қандай да біраз істер шығады. Бірдеңе сынып, оны жөндеу қажет болуы да мүмкін. Мысалы, аяқ киімді жөндеуге беру, үйдегі кранды жөндету, немесе сантехник шақырту қажет болуы мүмкін. Бұрыннан жоспарлап жүрген шаруаларды енді қолға аласыз. Кейбір нәрсені бұрын да жасағансыз, енді қайта жасау қажет болады. Ретроградты Меркурий кезінде әдеттерді өзгерту өте қолайлы. 6-шы үй денсаулыққа да жауап береді, сондықтан қайта тексеруден өту, тест дәрігеріне бару, немесе анализ тапсыру сияқты істерді осы кезеңде жасауға болады. Бірақ есте сақтаңыздар, ретроградты Меркурий кезінде қымбат заттар сатып алу, келісімшарттарға қол қою, пәтер, үй немесе көлік сатып алу ұсынылмайды. Сондай-ақ жоспарлаған операцияларды кейінге қалдырған дұрыс. 3 мен 5 шілде өте шиеленісті күндер. Бұл күндері күтпеген жағдайлардың планетасы, Уран агрессия планетасы Марспен қосылады. Бұл қосылыс сіздің 5-ші үйіңізде болады, сондықтан осы күндері ерекше сақ болыңыздар. Марс пен Уран көлікпен байланысты болғандықтан рейстердің кешігуі, жолдардың жабылуы немесе жол көлік оқиғалары болуы мүмкін. Сонымен қатар бұл планеталар күйік, жарақат, кесіліп алу, аяқты қайырып алу, бұлшық етті созып алу сияқты түрлі оқыс жағдайларға себеп болуы да ықтимал. Сондықтан барынша мұқият болған жөн. 5-ші үй ойын-сауықтың, мерекенің және демалыстың үйі. Демалып жүрген болсаңыз, немесе адам көп жиналатын жерде болсаңыз, жанжалға араласпауға тырысыңыз. Бұл сондай-ақ махаббат үйі болғандықтан сүйікті адамыңызбен де кикілжіңнен сақ болған дұрыс. Әрине, Уран күтпеген жағымды тосын сый да әкелуі мүмкін, бірақ ол кез келген тосын оқиғаның планетасы болғандықтан сақтық ешқашан артық болмайды. Көп жағдайда бұл біз күтпейтін жағдайлар болады. 10 шілдеде Венера сіздің 8-ші ақша үйіңізге өтеді. Бұл өте жақсы орналасу, себебі 8-ші үй пайда, ақша және басқа адамдардың ресурстарының үйі. Біреу сізге сыйлық жасауы, көмектесуі, сапарларыңызды төлеп беруі, немесе тегін тұратын орын ұсынуы да мүмкін. Яғни басқа адамдардың көмегі арқылы ақша, сыйлық немесе жақсы мүмкіндікке ие боласыз. Венера жағымды сыйлықтардың, қуаныштың және жақсы мүмкіндіктердің планетасы. 11-ші шілдеде Венера дәл осы 8-ші үйде кармалық түйінмен қосылады. Бұл өткен өмірлермен байланысты кармалық түйін. Егер өткен өміріңізде сенетін болсаңыз, мұны бұрын жасаған жақсылығыңыздың қайтарымы деп қабылдауға болады. Мысалы, күтпеген жерден мұра аласыз, қосымша қаражат түседі, немесе инвестицияңызды барлығы табыс әкелуі мүмкін. Сонымен қатар бұл жақындыққа қатысты кездесу болуы мүмкін екені. 8-ші үй жақын қарым-қатынастың үйі. Ал Венера махаббат планетасы, бәлкім өткен өміріңізден
келгендей сезілетін адамды қайта кездестіресіз, немесе мүлде жаңа таныстық болады. Бұл шетелдікпен, басқа мәдениет немесе басқа ұлт өкілімен, тіпті жас айырмашылығы бар адаммен танысуы мүмкін. Өйткені Венера Уранмен де жақсы аспект құрайды, ал Уран біз үйренбеген ерекше адамдарды білдіреді. Бұл басқа жастағы, басқа ұлттағы немесе басқа мәдениеттегі адам болуы мүмкін. Онымен алғаш кездескенде ақ өмір бойы таныс адамдай әсер аласыз. Эмоциялық жағынан да, рухани әрі физикалық тұрғыдан да ерекше жақындық сезіледі. 14 шілдеде 6 үйде жаңа ай болады. Дәл осы жерде ретроградты Меркурийде орналасқан. Бұл жаңа жоба, жаңа клиент, жаңа үй көмекшісі, жаңа күтуші мен немесе жаңа ассистенттің пайда болуын білдіруі мүмкін. Жұмысқа қатысты жаңа мүмкіндіктер ашылады. Компанияңызға жаңалықтар болуы мүмкін. Мысалы, жаңа басшы келеді. Денсаулыққа қатысты да жаңалықтар болуы ықтимал. Жаңа дәрігер немесе тіпті үй жануарыңыз үшін жаңа ветеринар табатын боласыз. Себебі 6 үй жануарларына да жауап береді. 19 мен 23 шілде өте сәтті күндер. Юпитер мен Нептун тамаша аспект құрайды. Юпитер үлкен бақыт пен сәттіліктің планетасы және қазір сіздің 7-ші үйіңізде орналасқан. Бұл махаббат, неке, қарым-қатынас және серіктестік үйі. Осы кезеңде қарым-қатынасқа қатысты өте жақсы өзгерістер болады. Мүмкін ықпалды немесе ерекше адаммен танысасыз, немесе өміріңізді өзгертетін адаммен достасасыз. Бірге сапарға шығуыңыз да мүмкін. Өйткені Нептун сіздің сапарлар мен көлікке жауап беретін 3-ші үйіңізде орналасқан. Бұл туыстарыңызға да қатысты болуы мүмкін. Мысалы, ағаңыз немесе әпкеңіз үйленуі мүмкін. Немесе көшіп барып танымал адамның көршісі атануыңыз да ықтимал. 3-ші үй, 3-ші және 7-ші үйлер біздің айналамыздағы адамдарды білдіреді. Сондықтан 19 мен 23 шілде аралығында жаңа ортаға қосылу, пікірлес адамдар қауымына ену немесе араласатын адамдар шеңберін өзгерту өте сәтті болады. Сондай-ақ қарым-қатынаста маңызды әрі жағымды әңгіме болып, ол жаңа деңгейге көтерілуі мүмкін. 23 шілдеде күн сіздің 7-ші үйіңізге өтеді. Бұл өте жақсы белгі. Бұл күн қарым-қатынасыңызға қуаныш, жылулық және айқындық әкеледі. Мүмкін сүйікті адамыңызды жұртшылыққа таныстырғыңыз келетін шығар, немесе қарым-қатынасыңызды ресми етуді ойлайсыз. Дәл осы күні 23 шілдеде Меркурийде қайтадан тура қозғалысқа өтеді. Егер жұмыста немесе бизнесте кідірістер болса, күтуші, көмекші немесе қызметкер таба алмай жүрсеңіз, 23 шілдеден кейін бәрі оңай шешіледі. Істеріңіз біртіндеп қалыпты арнаға түседі. 26 шілдеде Сатурн сіздің 3-ші үйіңізде тоқтап, 10 желтоқсанға дейін ретроградты қозғалысқа өтеді. 3-ші үй қарым-қатынас, туыстар, көлік және сапарлар үйі. Осы кезеңде көліксіз уақытша жүруіңіз де мүмкін. Мысалы, көлігіңіз жөндеуде болады, немесе сатып жіберіп жаңасын әлі алмайсыз. Мүмкін ағаңыз немесе әпкеңіз қонаққа келіп, біраз уақыт сіздің үйіңізде тұрады. 3-ші үй білім алуға да жауап береді. Сондықтан да жаңа білім игеруге кірісуіңіз мүмкін. Құжаттарды рәсімдеу немесе қандай да бір рұқсат алу процесі 10 желтоқсанға дейін созылып кетуі ықтимал. Сатурн әрдайым жауапкершілік береді. Мүмкін көршілеріңіз кетіп, олардың үйіне немесе гүлдеріне қарау жауапкершілігі сізге жүктелетін болар. Немесе аға қарындасыңызға, жиеніңізге қамқор боласыз. Әркімде бұл кезең әртүрлі көрінеді. Біреуде туыстар арқылы, біреуде көлік немесе сапарлар арқылы, енді біреуде құжат рәсімдеу арқылы байқалады. Егер көшуге байланысты құжат рәсімдеп жүрсеңіз, көшу ықтималы жыл соңына қарай жүзеге асады. 28 шілдеде кармалық түйіндер белгілерін ауыстырады. Бұл сіздер үшін өте маңызды кезең. Раху
кармалық түйіні су құйғыш белгісіне кіріп, алдағы 18 ай бойы сонда болады. Бұл сирек болатын жағдай. Ал кету оған қарама-қарсы орналасып, сіздің қарым-қатынас, неке, махаббат, ажырасу немесе серіктестік секторына өтеді. Сондықтан мен басқа адам, мен және басқа адам тақырыбы алдағы 18 айда өміріңіздегі ең маңызды бағыттардың біріне айналады. Кармалық түйіндер қай жерде болса, біздің назарымыз сол жаққа ауады. Сондай-ақ тұтылулар дәл осы жерде өтеді. Алғашқы тұтылу сіздің қарым-қатынас секторыңызда 12 тамызда болады. Тұтылу болған жерде маңызды оқиғалар орын алады. Егер қазір қарым-қатынаста болмасаңыз, алдағы 18 айда өз адамыңызды кездестіруіңіз, үйленуіңіз немесе тұрмысқа шығуыңыз мүмкін. Ал кейбір адамдар керісінше ажырасу туралы шешім қабылдайды. Әркімнің өмірінде әртүрлі оқиғалар болады. Мұндай кармалық түйіндердің орналасуы соңғы рет 2007 жылдың желтоқсанынан 2009 жылдың тамызына дейін, сондай-ақ 2017 жылдың мамырынан 2018 жылдың қарашасына дейін болған. Сол кезеңдерде қарым-қатынастарыңызда не болғанын еске түсіріп көріңіз. 29 шілдеде толған ай дәл сіздің су құйғыш белгісінде болады және Плутонмен қатар орналасады. Бұл толған ай сіз үшін өте күшті трансформация әкеледі. Өмірге деген көзқарасыңыз, ниетіңіз немесе тіпті сыртқы келбетіңіз өзгеруі мүмкін. Бірінші үй бұл мен кіммін, қалай көрінемін, қоғамдағы рөлім қандай. Сондықтан 29 шілдедегі толған ай сіз үшін өте маңызды әрі әсерлі болады. Көп нәрсе айқындалады. 30 шілде өте сәтті күн. Юпитер күнмен сіздің 7-ші үйіңізде қосылады. Юпитер үлкен бақыттың планетасы, ал 7-ші үй қарым-қатынас, неке, жұбай, серіктестік және басқа адамдардың үйі. Бұл күн тек романтикалық қарым-қатынастар үшін ғана емес, іскерлік, серіктестік үшін де өте қолайлы. Келісім шарттарға қол қою, мәмілелер жасау, сатып алу, сату, келіссөздер жүргізу, романтикалық кездесу немесе жаңа таныстық үшін тамаша күн. Міне, құрметті су құйғыштар, 26 жылдың шілде айына арналған жұлдыз жорамалдарыңыз осындай. Сіздерді жақсы көремін. Сау болыңыздар.